Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде Спорт Тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері ат спортының айналасындағы танымал азамат Нұржігіт Табылдиев. Нұржігіт былтырғы жылы Ұшқыр бәйгеден еліміздегі үздік бапкер танылған. Нұржігіт жүйріктерін Ұшқыр бәйгеге ғана емес, аламанға да дайындайды. Алайда негізгі бағыттары Ұшқыр бәйге. Осыған маманданған десе де болады. Қарамағында қазір 20-дан астам сәйгүлігі бар. Арасында ат спортының көрермендеріне есімі жақсы таныс, шекер секілді асыл тұқымды жануарды ерекше атап өтуге болады. Жаңадан алып келген аттарымыз бар, былтыр аттарымыз бар. Аттар жас қойды кетесің. Иә, есімі. Бұл енді ғасыр деген, бұл негізі Англия елінен келді, сол жақтан алып келдік, бірақ бұны өзім қазақша айтып бердім, ғасыр деген. Негізі өзі ағылшынша аты Васкиндом. Сол бойынша бұл ғасыр болып танылып кеткен. Қазақтар Васкиндом десе танымайды, мысалы ғасыр десе аты кубокта екінші келген ат деп енді. Мынау 2020-ға енді күшті дайындық үстінде қазір. Бірінші Ұшқыр бәйге емес, сразу өзіміздің аламан бәйгеге дайындап жатырмыз бұл атты. Бұлатыңыздың есімі? Бұлат Сұлтан деген ат. Бұны биыл ғана алып келдім. Тоже Нью-Маркет қаласынан. Англия жері. Иә, иә. Татарсалс деген үлкен аукцион бар ол жерде. 5 күн болады. 5 күнде 3000 ат шығады аукционда. Аттың жарымы екесі ма? Енді кәдімгідей үлкен аукцион ол жерде. Кәдімгідей өзі бір қаланың ішінде болады. Ол кезде барлық жерлер демалады, кәдімгі аукцион өтеді. Үлкен енді Нью-Маркет деген тек қана атшылардың қаласы Англияда. Сондай тек қана ат ұстайтын қандай бір біз айтқанда кафесіне кірсеңіз түгел бәрі атты жақсы көреді. Иә, атқа келген адамды олар кәдімгідей құрметтейді. Бұны биыл сол бұйыртып осы Сұлтанды алып келдік. Сұлтан 4 жаста бұл. Бірақ енді бұл пішпе. Пішілген ат. Енді ағылшын жерінде аттың бағасы қалай екен? Қымбат шығар. Енді ол жағына келсек, арзаны да бар, қымбаты да бар. Енді былай айтқанда качествосына байланысты дейді ғой. Иә, сапасына, соған байланысты. Оның түр әлпетіне қарайсыз, аяқ қолына, бірінші жаңағы өздерінің паспорты дейді, документіне қараймыз. Қаяқтан келген, түпкі атасы не, бұлардың да кәдімгі жеті атасын қараймыз біз. Бұлай келгенде. Енді Нұржігіт, ол жерге сондай бір үлкен аттың жәрмеңкесі болғаннан кейін әлемнің түкпір-түкпірінен келетін шығар өзіңіз сияқты мамандар. Ой, түкпір-түкпірінен келеді. Даже аукционда, мысалы Нью-Маркетте бірінші, екінші күндері ат алу уже қиындау болады. Өзі кәдімгідей шейхтар келіп атысады ол жерге. Арабтар. Ол күндері енді қарап отырамыз, қызығып, не бір қымбат аттар кетеді. Ең қымбат ат қаншаға көрдіңіз? Ең қымбат ат қаншаға? Былтыр нарғы жылы барғанда ең қымбат, бірақ скачке біздің Ұшқыр бәйгеге шаппайтын бір байтал сатылды. Чамардал деген белгілі бір айғырдың қызы. Только биелікке туады. 1 миллион фунт стерлингке сатылды солады. 1 миллион фунт стерлинг. Шетелден әкелетін жүйріктерін бірден бәйгеге қоспайды. Кәдімгі спортшылар секілді олардың да бейімделуіне біраз уақыт керек екен. Нұржігіт секілді мамандар мұның барлығын мұқият қадағалап, қажетті күтімін жасайды. Былайша айтқанда, жануардың толықтай жерсінгенін күтеді. Енді жаңағы бізде аксискамыз бар, екі дербисіміз бар, бірақ осы қорадағы ең қымбат жылқы осы мынау асылтас деген. Биыл Нью-Маркеттен қаласынан аукционнан алып келдім мыналарды. Келгеніне ары кетсе бір жарым ай болды мыналарға. Бір асылтас деген бір қазақша енді бір керемет ат болсын деп осыған бір асылтас деп ат қойдым. Асылтасыңызда еркеші бар. Асылтас енді бір аса бір әлі не қылмады, кішкене бұл жаңағы бір жармай болды кегеніне, әлі ондай бір бейімделу уақытынан өтіп жатыр. Иә, сондай уақыт үстінде бұл. Бірақ сол келесі жылы жаңа Окс дейміз, Окс приз соған бір шабадау деп алып келдім. Жалпы Нұржігіт, алыс жақын шетелден осындай аттарды алып келесіздер, иә? Біздің жерге, біздің елге, суға, топыраққа, ауаға бейімделуге неше уақыт кетеді? Адаптация. 1-2 ай кетеді. Өйткені басында шөбін жемей, жемін үйрене алмайды. Сосын уже кейін уже келе-келе кәдімгідей үйреніп кетеді, өзіміздің ат сияқты болып қалады. Нұржігіт бастаған шабандоз балалар жүйріктерді күніне бір уақыт мініп терін алады. Мұндағы мақсат тұлпарларды ойқастатып, тыныстарын бір ашып алу. 2013 жылы Нұржігіт Табылдиев Чехия жеріне барып, арнайы осы Ұшқыр бәйгенің қыр-сырын меңгеріп келген болатын. Сол аралықтан бері міне келіп елімізге осы бәйгенің түрін жастарға, міне болашақ өрендерге үйретіп жатыр. Енді болашақта Нұржігіттің айтуынша
Аламан байге ғана емес, осы Қазақстан жерінде біздің елімізде шұқыр байге де жақсы дамитын болады. Біздің кейіпкеріміз шетелде бір жыл тұрып, сол жерде оқыды. Чехияда шұқыр байгенің ерекшеліктерімен жақын танысып, қызығушылық оянды. Бұрын Аламанға өстеніп, байгеге шауып жүрген жігіттің аңсары осылайша енді оның шұқыр түріне қарай ауған болады. Қазір жігіттің алдына қойған мақсаты байгенің дәл осы түрімен байланысты болып отыр. Енді бұл шұқыр байгені негізі біз мен өзім Чехия мемлекетінен үйрендім. Бұрын енді бала кезде атқа шауып, ауылда ат мініп сөйтіп енді Аламан байгімен құмартқан баламыз ғой. Бір Ернар деген жақсы бір ағамыз бар еді. Сол кісінің арқасында сол шетелге сол кісі жіберді мені. Шұқыр байгіні сол жақтан үйреніп келдім. Ол жақта қалай болады, қалай не қылады, солардың бәрін үйрендім. Бір жылдай сол жақта болдым. Содан келгеннен өзім осы Қазақстанға үлесімді қосайын, дайындап көрейін қалай болады деп сол шұқыр байгіні сөйтіп қолға алдым. Тіпай-тіпай жаман емес, жақсы-жақсы көрсеткіштер көрсеттім. Енді бір шетінен ол да жақсы ғой. Енді ары қарай да жақсы болса екен деген үміттемін. Нұржігіт шетелден алып келген білімін енді жастарға үйретіп жатыр. Шәкірттерінің арасында өзінің інісі Рамазан да бар. Бапкер артынан ерген өрендерге жөн сілтеп, тәжірибесімен бөлісуде. Оның айтқан қағып алатын жас шабандоздардың да нәтижесі жаман емес. 3-4 жеңіл бала бар, то негізі салмақтары жеңіл болу керек бұл шұқыр байгеге. То біреу өзім туған інім, одан кейін тағы бір екі бала бар. Соларды дайындап атым осы. Бұйыртса енді осы Алматы ипподромында шұқыр байгеге шабады. Өзімнің туған інімді сол шетелге жіберсем ба деп отырмын. Өзім істемеген нәрсемді сол істесе екен деп содан үміт күтіп. Биыл шұқыр байгеге шапты, жаман емес, былай көрсеткіштері жақсы болды. Болашақта енді соны сояққа жіберу енді арманым. Шұқыр байгеде енді әдістері бар. Енді бұл шұқыр байгеде көбінесе бүйтіп пасаткімен шабады. Қазір мынау қыста енді біз ұзартып мінеміз. Зөңгіні. Ол кезде вообще қысқа болады. Мынау біздің тоқымнан аспайды. И пасатка осылай болады кәдімгідей. Бокстан шығады. И өзінің бір 500 метр қалған кезде кәдімгі пасыл береді. Мынау атқа неғұрлым итересіз атты. Ат соғұрлым кішкене көмек, ат созылады. Жақсы созылады. Сол қашықтықтары сосын мынау қолында қылысы бар міне. Осыны бізде мысалы жаңағы 500 метр қалған кезде финишке я 8 ақ рет руға ереже бойынша 8 ақ рет ру керек, а одан асып кетсе уже кәдімгі штраф төлейсіз. Енді я бір шетінен жаңа атты көп ұрып жібердің деп сол жағынан. Я бұның да көп ережелері көп. Сосын салмақ жағынан бұл жерде мысалға 3 жастағы байталдарға 56 кило алып барасыз. Ал 3 жастағы айғырларға 58 кило алып барасыз. Ол салмақ несі? Мысалға 300 грамм төмен түсіп кетсең, мысалға 56-дан жоқ жерде қанша бірінші келіп тұрсаң да призыңды аламайсың. Өзінің енді ережелері де бұл. Салмақ-салмақпен шабады бұл жерде. Мұнда жүйріктердің тынысын ашып алған соң, бірден ат қораға жетелемейтінін білдік. Сайысқа дайындауда бұл өте маңызды екен. Мысалға біз атқа жұмыс беріп келгеннен кейін, осы жерге келгеннен кейін бір 10-15 минуттай осындай осы жерде бір ақырын ғана бәсең жүргіземіз аттарды. Ат анау тынысын басып, ентіккен, ішке кіргенде жаңа шөпті ентікпей жейтін терін басып, сөйтіп кіргізетін де, обязательно осы жерге келіп бір 10-15 минут атты үйтіп жүргіземіз жай жүріспен. Атта үйреніп алады осыған. Бұл шұқыр байгінің ары кеткенде бір 40 минутқа созылады бұл шұқыр байгінің жұмысы. Я дайындығы тезірек болады ғой. Мысалға күніне біз 3 сағаттың ішінде кәдімгі біз 22 ат мініп үлгереміз. Ал оны енді Аламан байгіде ондай ит үлгермейсіз. Ол бір атқа я почти бір күндік уақытыңды бөлуің керек. Сол жағы бұл шұқыр байгінің жеңіл жақтары осы. Нұржігіт Табылдиевтің айтуынша, жалпы шұқыр байгеге дайындықтың өзіндік ерекшеліктері бар. Байгенің бұл түрінде сәйгүліктердің қысқа қашықтықтағы жылдамдығына назар аударылады. Сондықтан мұндай сайысқа түсетін тұлпарларға осы бағыттағы дайындықтар қажет. Қысқа қашықтықта жұмыс істейді. Енді бір атқа кемінде бір 40 минут сондай ғана уақыт кетеді дайындығына. Мысалы 1600 метр жұмыс береміз. Кішкене бір 500 метр рестетеміз, одан ары қарай бұларда бір фольт кентер деген болады. Өзі кішкене кентеровать етеміз, ары қарай жұмысы 1600-ден кірсек, резвый болады бұлардікі. Бір осындай бір шұқыр немен өтеміз да бұл қашықтығын. Енді күнделікті дайындығы сондай, бұл жерде Аламаннан ерекшелігі сол. Постоянно мындай скорость дейміз ғой, соған жұмыс істейміз біз. Аттың дыханиясына. Аха, Аламанда енді ол ұзаққа дайындаймыз ғой. Неғұрлым анау
ұзаққа дайындасаң жаңа аяқтары шыдамды келеді деп бізде енді 25-51 шақырым бәйгелер бар. Енді бұл шұқырдың бұл бір несі сондай да бір қысқа-қысқа қашықтықта дайындаймыз. И ат постоянно осындай бір телада болады. Еті көтеріліп, осындай бір ат жылтырлап, и бұларға күш керек қой, былай айтқанда. Ал ең бастысы шұқыр бәйгеде жүйріктерге үлкен зиян жоқ дейді Нұржігіт. Өкінішке қарай, талай шақырымға созылатын аламандарда тұлпарлар мертігіп, жарақат алып жататыны белгілі. Ал шұқырда жарыс қысқа қашықтықта болғасын, келеңсіз жағдайлар болмайды. Шетелде ат жүгіретін бәйге жолақтары да сапалы, барлығы да кәсіби деңгейде. Жалпы ат спортының жарыстарын өткізуден Еуропа елдері озық тұр дейді мамандар. Көп аттың аяғы кетпейді, енді біздің аламанда өзіміз бізде барлық жерде дорожка жақсы бола бермейді ұлттық бәйге аламанда. Кейбір кезде қатты да шабады. Енді ол аттың аяғына кәдімгі зиян келтіреді. Ал шұқырда, мысалы Алматы ипподромында құммен шабады. Жұмсақ, бұларға жұмсақ болған сайын бұларға күшті. Аяқтарына ондай бір зақым тимейді. Сол сұғы бұл шұқыр бәйгенің. Адам даже сүйсініп көреді ана жерде бір көз алдында шаң болмайды, айдалада емес, кәдімгі солидная костюм шалбармен барып көретін бұл сондай спорт түрі бұл. Еуропада енді ол жақтық енді вообще басқаша, енді біз кәдімгідей енді шын айтқанда қалып қойғанбыз. Бірте-бірте енді соған жетеді деген үміттеміз ғой. Енді ол жақта кәдімгідей газонда шабады, жап жасыл шөп, ат жетектейтін адамдардың өз костюм шалбармен кәдімгідей жүреді ол жақта. Сол жағынан ояқ енді шетелдің скачкаларында боламын. Ну, ол жақта енді басқаша. Бірақ енді үміт сол, бізде де сондай болады. Қазақстанда мен деген қазақтың жігіттері соны дамытса екен деген үміттемін, шыны керек. Шұқыр бәйгенің тағы бір ерекшелігі дайындықтан соң аттар бірден қаңтарылмайды екен. Ентігін басқан бетте қажетті жемшөбі суы беріледі. Шұқыр бәйгенің аттарына үстіп жұмыстан келгеннен кейін сәбіз береміз. Бұлар келгенде аламаннан сәл біраз ерекшеліктер бар шұқыр бәйгенің нелерін, дайындықтарын. Бұлар келгеннен кейін қаңтарылмайды, сразу келіп шөпке қоя береміз. Одан кейін сәбізін беріп, содан бұлардың жемі де күшті болады, өйткені бұлар семіз болу керек, бұларда күш болу керек, дыханиясы сәл-сәл ашық болса, содан етті болса бұларға күш керек болады. Өйткені неде шұқыр бәйгеде шақырымдар кішкене қысқарақ болады, ал аламан бәйгеде кішкене етін түсіріп істемеу керек. Мысалға жұмыс істетіп келгеннен бізде аламанда атты обязательно басын көтеріп қояды, ат таза суысын деп байлап қояды атты. Ал бұл шұқыр бәйгеде наоборот осы қанша бір скорспен жұмыс істетпесе де бұны сразу кеп шөпке қоя саламыз тамағы. Кәдімгі жоңышқасын жейді и сразу сәбіз береміз. Бір сағаттан кейін суғарып кәдімгі жемін жейміз, бірақ бұлар жемді көп жейді. Это бір мысалы өзіміздің мысалы шелектермен кәдімгі полный шелекпен жейді. Кәдімгі тамақтары күшті болу керек, ол шұқыр бәйгенің ерекшелігі сода. И сол жағда бұл қиналмайды ат. Келеді сразу ат соған үйреніп қалады дағдыланып. А кейін же аламанға ауыстырған кезде же бізде кәдімгідей тер алып, аттың басын көтеріп, тазасы өтіп сондай екеуінің айырмашылығы сода. Нұржігіт ізін басып келе жатқан шәкірттерін қасынан тастамайды. Тыстағы жұмыстан бастап, атқора ішінде атқарылатын шаруаның барлығында да өрендерге жөн сілтеп, жол көрсетіп жүреді. Мұндағы өрендерде шұқыр бәйгенің қырсырымен біраз танысып қалыпты. Шұқыр бәйгеге биылдан Нұржігіт ағамыз үйретіп жатыр. Білгенін айтады. Мына жерде былай сынсын. Осы биылда 3-4 рет шапқызды. Жаман емес отырып жатырмыз. Келесі жылы 2020-ға да жатады. 18-ші жылы дербиде тұтқан, Қырғызстан тұтқан ат мұқтат. Бізді де осы шаптырып жатыр. Нұржігіт ағамыз айтқанын, білгенін бәрін жасырмайды. Бәрін ашып айтады. Мына жерде былай деп. Шұқыр бәйге қиындау енді, шапқан қиындау не деген. Аламанда енді емін еркін отыра бересің, аларда енді үзеңгің кішкене қысқа болған соң аяғың талып шапқанда қиындау болады енді басында. Қорқыныш болады, бокстың ішінде тұрғанда біраз сасқалақтайсың. Жақсы былай негізінен үйреніп жатыр. Алла бұйырса, кейін бізде болашақта өстіп Нұржігіт ағамыз сияқты ат спортына үлкен үлестерімізді қосамыз деген үміттеміз, алла бұйырса. Ол басында бір үйренген кезде қиын болды, сасқалақтайтын болды, бір кішкене ошибка жіберген кездер болды. Но бірақ Нұржігіт ағам ошибкаларымды түзеп, бәрін үйретіп жіберді. Сол үйренгенімді бір неде скачкада бір көрсеттім, құдай бұйыртқанда бір жеңістерге жеттім. 2019 бір
30-ға жоқ бір старт жасап, бір оның бір 6-7-ін отып, бір қалған бір 10 шақтысында неде платада жүрін, 2-3 бөлініп. Шүкір сол неге жеткеніме де. Ағама рахмет, мыңда бір осындай нәрсені үйреткеніме. Үйретіп жатыр ә, балық балалар көріп отыр. Иә, жалғыз мен емес, басқа балаларды да білгенін жасырмай бәрін үйретіп жатыр. Құдай қаласа, сол кісіден бір шәкірт болып үйреніп, бір басқа өзімізге де бір шәкірт тәрбиелейтін бір ой бар. Шәкірттер беруді жоспарлап отырған бұл шамандоз Нұржігіттің туған бауыры. Рамазанда ағасы секілді шетелге барып, оқып қайтпақ ниетте екен. Ол да ағасындай болашақта алған білімін еліне келіп, Шұқырбайгенің дамуына үлес қоссам деп отыр. Бір алға қойған мақсатым сол, бір Чехияда болса шетелде бір қазақты танытқым келеді. Сол ағам осы жылы Құдай қаласа, былтыр бір жақсы нәтижелер көрсеттім. Нәтижелерді бір басқа елде бір өзімді сынақ көргім келеді. Сол келесі жылы бір Нұржігіт ағам шетелге жібергісі келеді, Чехия өзі істеген жерге көрсін деп, үйренсін деп. Бір қазаққа бір жақсы бір үлес қосқым келеді осы ат спортына. Ағам сияқты бір Қазақстанға танымал, бір елге танымал болғым келеді. Болса жақсы үйреніп атсам, Құдай бұйыртып атса, сол жақта бір өзімді Қазақстанды танытқым келеді. Сол жақта бір бауыржан ағамдай бір азамат болғым келеді, тұлға. Нұржігіт Рамазандардың атқа жалпы ат спортына құмартуы тегін емес. Әкелері кезінде Жамбыл облысындағы танымал атбегінің бірі болыпты. Біздің кейіпкеріміздің бұл спортқа әуес болғаны соншалық, осы үшін ол тіпті оқуында тастап кеткен екен. Өзім мынау Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Құмар қаласының өзім тумасымын. Бізде жылқыжа луговой канин заводы дейміз ғой, сол бізде луговой ауданында. Соны көріп, балалық шағымнан атқа шауып, өзім әкем бапкер болды. Табылдиев Ерік деген кісі, сол Жамбыл облысына танымал керемет атбек кісі болды ол кісі. Сол кісінің атына шауып, өзім әкемнің атына шауып, бір 8 машинада өттім енді. Ол біздің кезде машина деген енді автокөлік деген ол енді бір жиі тігілмейді. Онда сондай мықты-мықты тойларда болмаса. Сол әкемнен қалды деп есептеймін, сол әкем үйретіп атқа. Сол 11 бітіргеннен мен осы Алматы қаласына келдім. Осы жерде Ернар деген кісі, ол кісі де үйретті көп нәрсені. Мен осы жерде қалып бар өмірімді атқарнадым. Оқуға түсірді, оқуды да тастадым, шыны керек осы ат үшін оқуды да тастадым. Нұржігіт осына ұлттық спортқа тұтас өмірін арнады. Алайда кәсіби шабандоз бұндай шешіміне еш өкінбейді. Қайта осындай қызығушылығының арқасында шетелдегі оқуын еш қиындықсыз меңгергенін алға тартты. Шүкір, одан жаман болған жоқпын, өкінбеймін. Тек сабақты отсам да сол терезеге қарап, аттарды ойлап сөйтіп отыратын, мандай парақ қаттың суретін салып, сондай болды. Енді сол кейін-кейін келе жаңағы 2013-те сол шетелге барған енді Шұқырбайға өзім бір сол кезде ұнатып, жанлардың жұмысын көріп, қызығып, талпыныспен тез алып кеттім сол. Нұржігіт Табылдиев жаңа маусымға қызу дайындық жүргізіп жатыр. Шекердей ауыздығымен құс түстеген жүйріктерін үкілеп бәйгеге қоспақ. Тұлпарларының бағы мен бабын Шұқырбайгемен қатар Аламанда да сынап көрмек ойда. Жоғары нәтиже үшін ерінбей еңбек етеміз, бұйырғаны біздікі дейді өзі.